Саламатсыңдар ме, балалар? Сенің атың кім? Динас атым. Динас. Сенің атың кім? Азиза. Азиза. Жақсы, балалар. Бүгін міне Балдырған шағын орталығының бүлдіршіндері, тәрбиеленушілермен бірге біз тәжірибе жұмысын жасайық деп тұрмыз. Балалар, айтыңдар, сендер не көріп тұрсыңдар? Не көріп тұрсыңдар? Мынау не? Су. Қандай су көріп тұрсыңдар? Таза су көріп тұрсыңдар. Жақсы. Келесі балалар не көріп тұрсыңдар? Мынау не? Жұмыртқа. Азиза, бұл не? Жұмыртқа. Жақсы. Енді не көріп тұрсың? Мынау не? Тұз. Жақсы, балалар. Ал енді, Азиза, сенің суың қандай? Дұрыс, таза. Енді кәне жұмыртқаны алып сала қойшы, Азиза. Ой, молодец. Жұмыртқа суда не істеді? Батты ма жұмыртқа? Батты ма, Азиза? Жақсы, дұрыс. Суға не істейді екен жұмыртқа? Батады екен, Сен жұмыртқан суға батты ма, Азиза? Жақсы. Енді кәне Динас, сен суға тұз сала қойшы, кәне көрейін. Сала қой. 2 қасық тұз сала қой. Сенікі бата ма екен, көреміз қандай болады екен, Жақсы. Тағы сал. Енді Динас, жұмыртқаны алып сала қой. Сен жұмыртқаң батты ма? Суға? Қалай батты? Жарты ма? Дұрыс, өйткені ол судың қандай тығыздығы бар, өйткені онда не қосылған? Тұз. Не қосылған? Тұз қосылған. Тұз қосылғандықтан ол қандай болып тұр? Ауыр. Дұрыс. Жақсы, балалар. Енді балалар, таза су мен мөлдір судың арасында айырмашылық бар ма екен, Азиза? Бар ма? Бар, дұрыс айтасың. Сенің суың қандай болды жаңа? Тұнық болды, таза. Сенің суың қандай болды? Ауырлау, яғни судың тығыздығы, қысымы бар екен анықталып тұр, Жақсы, балалар. Бүгін осымен біздің тәжірибелік жұмысымыз, балалар, аяқталды. Рахмет сендерге.